Ола, билеші. Ойне. Опа. Ойне. Опа. Үйде. Қошеметтеп қойсаңдар, қара дауыс қойыңдар. Үйде. Опа. Биле, биле. Опа. Қазір вакцина салдырғанда өйстіп ауырып жатыр кішкене, чуть-чуть. Ал ағайын, бір емес, екі адам ашады келіннің бетін. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді. Енді бізді көріп жүрсіздер ғой, өздеріңіздің ауылдың баласымыз. Ортада енді керемет ағайын, Жамбыл облысының тумасы бір керемет ағайын ақындармен, беделді ақындармен айтысқан. Мынау Айнұр Тұрсынбаеваның өз қолынан шапан киіп қайтқан. Осындай осы ортамызда бүгінгі аға бір керемет ақын ұлдарымыз, халқына жақын ұлдарымыз, Әсет Дүйсебаев деген ақын ұлдарымыз келіп тұр. Шапалақ ұрып қойыңыздар ұлдарыңызға. Беташар қалай өтті дегендерге керемет жақсы өтті деп жар салыңдар. Қолдарың бос болса егер ағайындар, қанекей бірің қалмай қол соғыңдар ай. Алладан күндіз түні сұрайтыным, дем жетпей тынысымыз тарылмасын. Расында тышқан жылы қатты болып, қазақтың қайыстырды-ау қабырғасын. Бұйырса сиыр жылы сәтті болып, ешбір адам ковидпен ауырмасын ай. Екеуіңіз билеңіздер. Шапалақ ұрып қойыңдар, қара сақалдар айқай шу қайда? Ай, әлімдер айқай шу қайда? Опа! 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 Сен барда, басындағы бағалай біл бақытты, ерең сенің инабатты шаттықты. Сен барда, сен барда, шула! Қасында тұр жастығыңның жаңа таңы атқандай. Қасында тұр ене сенің атқан таңдай бақытыңдай. Келінжан, бақыт шаттық бар мереке, сәлем салшы енеңе. Бақыт сыйлап, сыйлап берші немере мен шөбере. Сен келгелі пайда болды, пайда болды береке. Келінжан, орамалың түспей жүрсін, түспей жүрсін басыңнан. Ата енең шақырғанда қабылғайсың қасынан. Сол себептен сәлем салшы ата менен енеңе. Бір сәлем! Ойбай, мынау кімнің қатыны айналайын? Масқара ғой, күшті билейді ғой, ә? Келінжан, енеңе бір сәлем сал ғой. Мама кетіп қалған емес, ақшасын салдыршы. Сасқан үйрек артымен жүрді деп. Не болды? Мамам 10 мың теңге салды, әкеміз 5 мың теңге салды. Мейлі. Рашид деген атаңның бірде 60 бойы бар, 250 қойы бар, 750 тайы бар. Перизат деген жеңгеміз рұқсатын берсе егер тоқал алатын ойы бар. Той және миллионер қайнатаңа бір сәлем ай. Қайнатаңа деп жатыр, қайненесі шығып жатқан емес, қайнатаңа деп жатыр, мама. Ей, жұлқып алмасыңдаршы, өзі өлейін деп жүрген адам. Маған не ұқсап отырсың, ұқсасаңдаршы ақынға. Қайнатасы келсін кеп, мына ақынға салмайсыз ба не? Келіңіз, келіңіз, ешкім өлген күннен жүрген жоқ. Я, түсінбеген тормыз, салсайық аяқ, ақынға. Ай, Біз деген алаймыз ғой, дүлейміз ғой, атынан ат үркейтін үрейміз ғой. 2000 теңге салған көкемізге екі дүниенің бақытын тілейміз ғой. Ай, ей, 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 ей. Ердің кезегі 3-ке дейін деген сөз бар деген бар ма, деген жоқ па? Қайнатаңмен асаба бетпе-бет тұр, бет ашар кішігірім жекпе-жек бол. Рашид аға, өзіңіз көрдіңіз ғой, мына менің төс қалтам өкпелеп тұр, ай, ей, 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 деп тағы бір сәлем сала қояйық қазір. Давай, давай, давай. Ай, дегенбеңіз, мама касса сияқты ғой, иә? Ай, әйелінен алып 2000 теңге шығарасыз. Шапалақ ұрып қойыңыздар, молодец. Төс қалтасына сары ақша кетті. Енді бір сәлем сап қой. Ал енді осы Асқар Таудай ағамыздың басын төрге сүйреп жүрген, тал бойында тарыдай бір міні жоқ, мисс красавица Перизат енең таныстырайын. Ал жеше дайымым. Еріндері кеседен басқа жерге тимеген, өмірінде тізесі жыртық шалбар кимеген, келген кеткен қонаққа қабағында түймеген, Рашид дейтін көкемнен басқа ешкімді сүймеген, енеңізге бір сәлем. 40-тан жасы асса да, 10 саусағы майысқан, 20 жасар қыздардай қыпша белі қайысқан, ұзын сөздің қысқасы екі беті алмадай, бәрін айт та бірін айт, аяқ қолы балғадай, енеңізге екі сәлем деп, шешеме екі сәлем болсын. Кеңіз. Кеңіз деп жатыр ғой. Кеңіз деп жатыр ғой. Күте тұрайық, күте тұрайық кішкене. Отыра тұрайық, аба. Аяқ салып кетті, отыра тұрайық, күте тұрайық. Че там, не істедіңдер? Че там, күте береміз, че там? Человек паук келді деп, фытық, фытық деп. Шапалақ ұрып қойсын. Жоқ, маған емес, мына жаққа салшы. Мен қалдым, отыра береді екенсің. Шапалақ ұрып қойыңыздар мамамызға. Жүзі жарқын, көңіл алтын. Міне, ақындар, таза ақындар өйстіп шай ішіп тұрады, көрдіңіздер ғой, иә? Біз кәйф ұра береміз ғой. Салымың көп болсын, салымың. Ай, салымың көп болсын деп жатыр. Ердің кезегі үшке дейін балуан. Ау. Біртіндеп сал дейді. Өп, бәрекелді, жаңа дасы. Аха, Билікөлдің атынан. Қаратаудың атынан. Бесеу. Саудагердің атынан. Бәрекелді. Аха. Сіздер ақша қонақпай салсаңыздар сендер кішкене. Мынау жаңа атасының атынан. Жаңа атасының атынан 10 000 теңге. Молодец, қошеметтеп қойыңыздар. 5 ортаға. Бола, билеш. Ойне. Опа. Ойне. Опа. Ойне. Қошеметтеп қойсаңдар, қара дауыс қойыңдар. Ойне. Опа. Биле, биле. Опа. Қазір вакцина салдырғанда өйстіп ауырып жатыр кішкене, чуть-чуть. Сол үшін салдырмаңыздар вакцина, вообще қиын, жаман, жаман нәрсе болып жатыр. Нанға жағасы деген ба? Бәрі екіден көп сабасы да. Неге бидің арасына келіп кіріп кетті бұл кісілер ше? Үндемей. Фатихара, Кенжан, Фатихара бір сәлем салсаңдар. Мына абысының қасынан үлкен абысын, кішкентай абысын жоқ па еді? Мына үлкен апамен бір күрегінде прикол ұстай алмай тұрып қой. Сенің сөзіңде пәтуа жоқ, өйткені сен ішесің. Кеше ішкен ғой. Не дейді? Көкем? Таныдың ба деген сияқты, беті жыртып тастаған. Ондай да болған. Қайда? Асылай, Астанадан келіп тұрсың ба? Арнайы Элеонора классасы. Ева. Музыкаға деген ритмге келмей-ақ Шабала ұрып келді Енаға. Молодец. Мариям акимат дейді. Әп, бәрекелді. Халықтың қарғысына қалып жүрген адамсыздар ғой сендер. Акимат жүр ғой. Сізге ұқсамаған. Каспиймен ба? Олар Каспиймен жүреді. 10 мың теңгесі, 10 мың теңге сатып кетті. Шапалақ ұрыңыздар. Сіздерге банк карточкасы арқылы төлеуге болады ма? Келесі Нұрасыл. Жоқ, нормально екен. Не істеді? Алдыма салды да. Ақшамды алдыма салды, не істеді? Түсінбей қалып тұр. Қалған ішіне тығып тығып кетті ғой. Аша қойыңыз. Әй, сен ба деп ойлап тұрмын. Ой, бетінен сүйіп, молодец. Абысындарды сүйіп қойыңыз, абысындарды. Ар жағында абысын менің жыныма тиіп тұр, ішінен бір тебісін ойнап. Ақ отауың биік, ірге тасын жиып, шаңырағың биік болсын, түзу ұшып түтін самғап. Жоқ, орамай ақ қойыңдаршы, әдемі болып тұра берсінші, болды, нормально. Ол ешқандай заңға қарсы, ертең орамал дұрыс қоймады деп екі жас бақытсыз болып өтпейді. Ортаға Нұрлан келе ғой, шапалақ ұрып қойыңыздар. Міне, үйленіп жатқан бала. Шаңырақ десе, шаңырақ, айқай шуларыңыз қайда, достары? Пәтер жіберіп қойыңыздар. Сыйлы болған еліңнің, келіп тұрсын келіннің алдын байла. Ұзын болған кірпігі қысқарады бір күні, бал бұл жайла. Бақытты бол келінмен, бақытты бол еріңмен, осы тілек. Елдің болған назары, бет ашардың ажары келін ғой тек, келін ғой тек. Осы сенің әулетің, орамалың өзіңе жарасады. Осы сенің әулетің, бұдан аса көрмедім тамашаны. Әлі сенің әулетің жүрек деген бақытқа жол ашады. Әлі сенің әулетің немерем деп балыңа таласады, таласады. Осы сенің әулетің. Кенжан әулетке бір сәлем. Бәрекелді. Есімі кім дедіңіз, кім деді? Ұзақ аты. Дана. Ұлдана ғой, иә? Неге өтірік қысқартып жатыр? Мен бірдеме айтатынын біліп тұр да, ол үшін әр әріптен бір теңеп айтсам қазір, сол үшін қысқартып жатқан ғой енді. О қандай сен үшін? О, ұялшақ. Ұялшақ. Шапалақ ұрыңыздар. Думанды той құтты болсын, ағай. Бәрекелді.